Мәссәгін достар, сағаттарыңыз дар сағат 4:30-да сағат деген өші адам ахотаға шыға мекен. Ой бай, мұнақта бір адам тұр сұрак бөлек қан екей. Брат, ахотаға шығу үшін әуелі осы жақтан өту керек деп естідім ба мен? Сол дұрыс па мен келіп тұрғаным? Бауырым, дұрыс, сенің басың істеме, мынандай кезде аңға шығуға болмайды ғой, сағат 4:30 болып жатыр. Ой, да ладно, дала деген нормальный көрініп тұр ғой, все равно деген жарық қой кәдімгідей. Әне аняқта даже бір адам деген саяхатқа шығып жатыр ма, бірдеңе болып жатыр. Братан, сен сенесің ба, сенбейсің ба, ескертейін, осы жерлерде кейбір аңдарды олар сені қарғап тастауы мүмкін. Қарғап, сонда не қарғайды деген бар ма, не ал қарғадал мені мысалға, сонда мен не болып бітем қарғаған кезде? Ол жағы белгісіз, бірақ та қарғаған адамдар аман сау қайтпайды, біреулер қояндарға, біреулер қасқырларға, біреулер тышқандарға айналып қалып осы орманда мәңге қалып қояды, мен сені ескерттім бауырым. Ой бай, оу, не қыл дейді, мынау кәдің бірі настроенің барлығын құртып жіберді ғой, ой бұ, айтпақшы достар, барлығыңа жалынды сәлем, және де ассалаум. Мағалекім, бүгін біздер деген жөне болып біз ахотаға шығайын де. Ойбай, мұнақты бір қоян кетіп баратыр ғой. Давайте атып алайық, аңға шықты қайықта қоян. Қашық бітті ғой. Уах! Мәссаған, базар жоқ, анда нәңгілдей шөптерден дұрыс көрінбейді екен. Давайте қолымызға деген әуелі бір нормальны бір зат алайық та. Біз деген қандай нормальный зат бар? Улучшенный прицел, нормальны АВМ, АВП снайперский алып алайық. Да ладно, жабжаңа бірақта жүрген қоян қайқы кетіп қалған достар. Мен не көзім көрмей қалдым, ай жабжаңа бірақта мен қоянды көрдім ғой, кәдімгі четко көрдім ғой, қоңыр қоянды. Жақсы, ал ары қарай қарай берейік, ендеше бәлкім басқа жерлерде бар шығар, мынақта деген не пәле, а? Егер де қоянды ауламасақ та басқа да аңдар бар ғой, мынақта деген не бар, елікпен аты не еді, бұғы бар, тағы не бар. Әйтеуір мен бірақта бір жол барса арыстандарды кездестірмейді шығармын да, егер де кездестірген жағдайда да тірі қалмайды сияқтымын ғой мен. Тек манағы братаның айтқанын чөта менің басымда алып қойды, бір аңдар сені қарғайды дей ма, оларда мен бірден қағып кеттім мынақта достар. Дауысты естідім мен конкретно бар ғой. Не болды екен ола? Неужели қоянды қағып кеттім ба не мен? О, міне таптым достар. Мынау қоңыр екен, мынандай жерде көрінбей қалады екен де, мінекей көріп тұрсыздар ма қоянды? Қоян ғой мынау деген, қоянды қағып кетіппін. Жақсы, біздің деген бірінші уловымыз дайын достар. Бірінші қоянды ұстап алдық біз бар ғой кәдімгідей. Наны қараңыздар, ух, көздерін қараңыздар да, тірі ме екен, тірі емес пе екен. Давайте бір шокермен бір өткізіп шығайық. Не дегенмен біз деген қазір мына қоянға ататын болсақ, терісін общем қиратып аламыз. Сосын деген сатқанда арзан сату керек болады. Ал Зевс деген өлтірмейді, просто так электрошокердің арқасында, короче, сөйтіп есінен таңдырып тастаймыз. Қазір мәшинге салайық мынаны. Мәссаған достар, мен деген мына қоянды аулайын деп жүрген кезде таң таңды атып келе жатыр ғой. Сағат деген неше болып кетті? Сағат 5:00-ден кетіп бара жатыр. Мана мен 4:30-да шығып едім. Сонда мен жарты сағаттың ішінде тек қана бір қоянды аулағанмын ба не? Да ладно, сонда ойбай, аппақ қоян жүр ғой мынаяқта достар. Да ну, аппақ қояндар бола ма не вообще-то? Қайқа кетіп қалып жоғалтып алдым мен оларды. Хап, сендерді ма, мыналар жаман қашып кетеді ғой, аппақ қоянды көрдім мен достар. Мәссаған, ондай да болады екен ғой. Қаяқта ола? Мен ақ қоянды ұстауым керек. Ақ қоян деген ең қымбат қоян ғой, оны ұстау мүмкін емес. Жабжаңа өздеріңіз көрдіңіздер, шетін көріп қалдым да одан кері вообще жоқ болып кетті кәдімгі деп ғой. Менің басымда достар әдемі бір идея бар, бірақ та ол іске аса ма аспай ма білмей тұрмын бар ғой. Қазір бір кішкене бір нормальный жерге шығып алайық. Мен күшейтпей жатыр ғой менің машинамның кәдімгідей. Базар жоқ, наоборот, осындай охотаға шығатын машина алдым ба десем, мынаның вообще күш жетпей жатыр кәдімгідей бар ғой. Ой, бұл маған бір брак бір көлік. Ойбай, міне міне қояндар, қояндар жұрнақты. Екі үшеуін көрдім бар ғой, та атылып қалды ма не? Не пәле, жаман тез жүгіреді ғой. Жақсы, біз манағы ақ қоянды ұстап алуымыз керек достар. Сол ақ қоян деген өте қымбат қоян бар ғой. Тек қайықта біз нәқа бір тұзақ қойып қою керек бар ғой. Бетейік бар ғой, о міне осы жер кішкене ашық. Қазір өзіміздің қоянымызды аламыз да осы жаққа қойып қоямыз. Бәлкім егер де ақ... Әне-әне көрдім ақ қоян достар. Мінекей көріп тұрсыздар ма аппақ қоян. Юху, давайте ал. Давайте бетейікші бар ғой, бір қатты нау деген бір оқпен деген бытшын шығарып тастауы мүмкін терісінің кішкене, одан да слабый ататын затты алайық. Ал пау кетті, бірден кетті. Зато деген біз деген достар қоянды тез ауладық, қандай бір бұрақпен өлтіріп тастаған жақсы ғой, резко өліп қалғаны бар ғой. Мінекей аппақ қоян достар.
Йо-майо дейшеші, мынаны қараңыздар. Аппақ қоян ғой. Мынаның егер де қателеспесем, терісі қымбатқа сатылады, достар. Вообще, ақ қоян деген бар ма, негіта бесте? На всякий случай отчурик. Аппақ қоян, мынақта және мынақта мынандай қоңыр қоян көздері жаман екен, ашық тұрады кәдімгі көздері бар ғой. Базар жоқ, базар жоқ. Аппақ қоян ғой, кәдімгі қазір салып алайық, достар. Мыналар кімдер? Сағымнан қаладар, кілең қояндар жүр ол мынақта. Йо-майо-йо, не өкпетте мынау, аңғарандар достар. Көріп тұрсыздар ма, нақты толған қояндар жүр ғой. Йо-майо, не істейміз де мыналарды? Неужели манағы ақ қоян деген мыналардың бірде, мандай бірдеңесі ма не, главный ма не? Ал, кешіріңдер, мен сендерге кел деген жоқпын бар ғой. Опа, не болды енді, әлі келе атыр мыналар менің артымнан бар ғой достар. Ал келіңдер, ал ендеше бар ғой, менде деген қару жетеді, мынақта барлықтарыңды да қайыр атып түсірем. Бау, біреу, екі, мә, менің оғым жетпей атыр, менің оғым жетпей атыр, мендегі қазір мыналарды. Ей, не болып кетті мынау, ей. Мен қоянға айналып кеттім достар, мынаны қараңыздар. Мынау аппақ қоян мен ғой, жынды ма мынау, ей. Мынаны қараңдар, кетіңізші, жол берші, өтіп кетейін. Мәссаған достар, мынандай деген возможно ма не вообще? Мынаны қараңыздар, мен деген неужели мен жаңа манағы братаның айтқаны шын болды ма не? Мынақта деген адамдар жануарға айналып кетеді деген шын ба не сонда? Неге мен ондайға айналып кеттім? Мені түсінетін адам бар ма мынақта? Неге мен қоянға айналып кеттім? Адам едім ғой мен. Сен қояндарды бекер өлтірдің, енді сен өзің қоянға айналып кетесің. Немене ондай бар ма не кәдімгідей? Мәссаған ай. Әрине бар ондай. Мынақта тұрған қояндардың барлығы да адам болған. Сен секілді қояндарды атып жүрген соң олардың өздері қоянға айналып кеткен. Мынақтағылардың барлығы да адам вообще бар ғой. Сен де енді қоянға айналып кеттің. Мәм, не қылды дейді мыналар? Мүмкін емес. Мына қараңдар, мен шынымен де қоянға айналып кеттім ғой. Ондай вообще возможно ма не? Сонда деген далада қояндарды вообще атпау керек па не? Мәссаған. Енді мен қалай адамға айналам қайттан? Мынаны қараңыздар достар, мынақта тұрған заттарды көріп тұрсыздар ма, қояндарды, мыналардың барлығы да адамдар дейді ғой, прикиньте. Мә, мен не істеймін енді? Йо-майо, мен сонда бекер өлтіріппін ғой, мен кәдімгідей өкініп жатырмын мынақтағы өлтірген қояндарымды. Егер де мен ол қояндарды өлтірмегенде кім біледі, бәлкім мен адам болып қалатын едім ғой, кәдімгідей бар ғой. Йо-майо, мынау шынымен де жануарлардың қарғысы сияқты ғой, болмайды мынау, маған тексеру керек мынақта деген. Давайте басқа жаққа қарай. Ойбай, о, нормально, құлаған жоқпын. Йо-майо, таңда атып жатыр уже бар ғой достар, мен деген просто да қалып қояды сияқты ғой мынақта деген. Мені ешкім білмейді ғой менің қоянға айналып кеткенімді. Менің Джоннидің қоянға айналып кеткенін ешкім білмейді ғой. Ал мына ормандарда қасқырлар деген бар шығар, әртүрлі мені жейтін андай хищник жануарлар көп шығар. Йо-майо, мен не істеймін енді? Достар, күн деген өзі шығып кетті, походу сағат 6-дан кеткен сияқты ғой. Мәссаған, не істеймін мен? Йо-майо, қалай адамға қарай айналып кетсем болады? Чао, чао да жоқ қой, мынақта мен чаоға қарай баратын болсам. Йо-майо, давайте, давайте, мынаққа қарай жолға қарай шығып көрейікші, мынақтағы адамдардан көмек сұрайықшы. Бірақ та мен қоянмын ғой, егер де олар мені қағып жейін деп жатса не істеймін мен, а? Мен ол жағын вообще ойламаппын кәдімгідей. Ей, все равно, мен деген сонда да бір надо попытаться, короче. Все, ойбай, жайлап жайлап түсейік, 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 опа, жайлап жайлап түсіп жатырық. О, нормально, нормально, енді тағы құттай қалды. Давай, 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 давай. Опа, түстім. Енді мынақтан давай дейік, қазір мынақтағы адамдардан көмек сұрау керек, бізге көмек керек қой маған достар. Ойбай, мынау кім достар, менің артымды көріп тұрсыздар ма? Мынау қасқыр ма не? Мынау мынау маған қарай келе тұр ғой мына қасқыр. Йо-майо достар, ойбай ойбай ойбай, қашты қашты қашты. Анаң қараңдар, мынау менің артымда қолып жатыр. Мынау мені жегісі келіп жатыр ғой, мынау даже маған жетіп жатыр. Давай жолда ары қарай өтіп кетейік. Йо-майо, маған басқа амал жоқ. Мынаны қараңыздар, мынаны көріп тұрсыздар ма достар? Йо-майо, мен деген қояндардың өмірі қиын екен ғой кәдімгідей. Ойбай, көмектесіңдерші маған, кәдімгідей көмек керек. Артымда неңгілдей қас аңғыр, анау маған жетіп қалды почти. Қаяқта нақты деген ешкім жоқ еді достар. Анау тіркеліп кеттіңіздер, өтініш құтты, сіздердің арнадан келгендеріңіз мені құтқаратын сияқты бар ғой кәдімгідей. Ей, кім бар мынақта, көмектесіңдерші маған. Йо-майо, мен деген мынақта қазір қасқырға жем болып қалам ба, мен деген жануар болып өлемін деп ойламап едім. Мына қараңдар, әлі келе жатыр мынау менің артымнан бар ғой. Мынау прикол ұстап жатқан сияқты ғой, әйтпесе давно жетіп алатын еді менің артыма ауыз деген бар ғой. Я, менің даусым не болып кетті? Менің даусым кәдімгідей бір, менің даусым ма? Нормально бәрі, қазір бірден қашып кетеміз, адам по-любому бар ғой. Біз мен о
Мынау кім? Рекс па анау? Давай, Рекс, көмектес маған! Өлтір ана, давай, давай, Рекс, Рекс, бол, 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 давай, Рекс, мен саған сенем! Давай, сен кәдің бірі мен құтқарасын, кенді ана өлдіп тасасаң! О-о-о, мен тірі қалдым ба не? О, Рекс, ё-майо, нау, сен тошыны, Рекс па, Рекс қой, мынау деген, мына итті мен шатастыр алмайым. Рекс, сен кәдің бірі мені құтқардың бар, ой, рахмет саған, Рекс! Әй, сен кімсің, сен менің атымды қайықтан білесің, Рекс екенімді? Мойында давай! Саған айтпашы, Рекс деген менің Джонни екемді білмейді екен ғой, Рекс, бұл мен, Джонни. Немене, Джонни дейсің бі? Құмашы, қайықтағы Джонни сен қоянсың ғой. Және Джонниді қайықтан білесің сен, айт-айт-айтпесі қазір деген мойныңды жұлып алам бар ғой мұна қасқырды өлтірген секілді. Ойбай, Рекс, сен ше маған, мен білмем қалай қоянға айналып кеткенімді. Бір қояндарды атып жүредім, одан кейін мен өзім қоянға айналып кеттім. Не істерімді білмей қалдым мен кәдімгі дей. Е-е-е-е, менің жанымды келтірмеді ме? Егер де сен Джонни болсаң, айтшал тек мен білетін затты. Тек Джонни екеміз білетін затты айтшал. Жақсы, айтын, қара, Рекс деген, сен деген баяғыда білесің бе, көршіміз олған, соның бір иті болған әдемі бар ғой, сен соған итке танысуға барған кезде, ол саған, ол сені ұнатпай, одан сенің қасыңда тұрған чопты ұнатып қалып, ол мен бірге кетіп қалған болатын, сен сол кезде төрімен жылап. Е, болды, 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 сендім, сендім, сендім. Е, Джонни, сен ба не, қалай сонда, е? Мүмкін емес, ондай бола ма не? Енді айты отырмын ғой, мен саған, чау, айты отырмын, мен саған, Рекс, мен қалай адамға қалай қайтам енді, е? Көмектесші маған, не істерімді білмеймін, сен хотя бы адамдармен сөйлесе аласың ғой, бір чау. Жауығама барып айтып келеміз ба, бірдеңе істейкші, менің басқа не істерімді де білмейме. Ал, Джонни, кеттік давай, менің атымнан ер, мен сені палубымы құтқарам, еркіп кетсің бе, абайла, мен тез жүгірім, сен жетпей қалуың мүмкін. Ал, кеттік ал, та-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 та. Ой, нормал, жетсік бе тұра, қоянда тез жүр, ау, қоян деп бұл, яғни Джонни қоянда тез жүр деген ол кәдің бірі дейді, достар, база жоқ. Ау, жау-жау, жай жүреді екен шынымен, не деген мен, ой, бай, манақта, бұғылардың барлығында қаштырып жіберген сияқтымын ғойды. Опа, анақта полиция тұр ғой, полицияға барып көреміз бе, достар? Тәк, Джонни мұқта менің, ой, болса, е, Джонни, болса, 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 мен көп күтіп жүр алмайым сені, короче, келе бер мұнақы қарайды. Мұнақта полициялардан көмек сұрап көрек, саған полиция не қылды екен, маған вообще-то, маған сол қызық бар ғой, кәдің бірдей. Не айтады екен маған полиция? Жақсы ал, полицейский, маған көмек керек, е! Екі адам отыр, давайте шығыңдар ше біреу маған көмек керек, е! Давай, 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 давай! О, полицейский, маған көмек керек, сіз мені есіп тұрсыз ба? Еші ой, сөйле алатын хаски, база жоқ, база жоқ. Короче, братан, сіз мені есіп тұрсыз ғой, маған көмек керек, менің қасында тұрған қоян бар ғой. Сол негізі адам, мен деген овшим деген басқа қояндарды атып, содан кейін өздері қоянға айналып кеткен. Мына қоян деген біреуі ар жақта толған адамдар бар, барлығы да қоян болып қатып қалған. Не істерімізді білмей тұрмыз, кәдімгі дей бар ғой біз деген. Ааа, сондай ма? Ия, бұрында менде сондай жағдайға тап болғанмын. Барынша көмектесуге тырысам ал бар ғой. Ол үшін сендер деген сендерге дуа жіберген адамды өлтірулерің керек. Ол деген овшим. Сол жерде тұрған барыс болып табылады, сол тау барысы, егер де сол тау барысын өлтірсеңдер, сендер кәдімгі адам болып қайтып келесіңдер. Достар, тау барысы дейме? Кеттік, Джонни, Джонни, артымнан ерді олай. Мәссаға, достар, тау жақтағы барысы өлтіру керек деді, ана ең бейік жерді көріп тұрсыз ба, мен пақ сұяқы қарай барып тау барысын өлтіру керек сияқты қойды. Джонни, менде бір идея бар, бірақ та ол саған ұнамауы тиіс. Не болды, не идея, айтай берсейші. Короче, Джонни, сен қазы тауға барысында өтірік типа маған приманк ретінде, тау барысында жем ретінде өтірік жатасың, сосын мен барамда сол тау барысын өлтіріп тастайым. Саған, Рекс, науың апасын ғойы, жақсы, сонда да кеттік ал, менде басқа амал жоқ, мен саған сенем, Рекс, есі ішті. Болды ғой, Джонни, маған сенсен болды, кеттік ал, давай. Ал, Джонни, келдік ал, абайла, ошақта отыр, ой, бай, мен деген күтіттірді, сен сол жерде. Қазір мен мұнақта аңдық көрейм, бәлкім деген мұнақта қазір манаға біздің деген затымыз келет шығар. На всякий случай, мен деген чопты шақырып қоям, если что бар ғой, чоп екеуміз айырып тастаймыз палубамы бар ғой. Мұнақта тағы бір қоян жүр ғой, қоян братан, қайықтасың, кетік қалды. Короче, чопты шақырып қойдым, егер де мен маған бір деген бұл көткен кезде чоп палубамы көтін айырып тастайды, жаңағы бар ғой, барыстың деген, барыс бет, не еді? Өйткені чопты білесіздер ғой, достар, қалай бәрлің көтін айыратын. Анекемен көріп тұрмын, қазір қарай тұрақ, бәлгім келеді жа жаңаға біздің бар ғой барысымыз.
Опа, мен аякта көрген сыяктымын, достор. Мәссаған ар жақта тұр ғой, әне. Көріп тұрсыздар ма сіздер? Әне. Уа, мұнда келесе, қазір мен сені сазайыңды беремін саған бар ғой. Мәссаған. Уақ, болды ма? Уақ, ойбай, мынауың әлде де болған жоқ қой. Жақсы, дайындал екінші удар. Мәссаған, онда давай, тұр. Неужели барыс өстіп просто так өле қояды? Мынау қайқай қайтқа ашып кетті. Мұнда келе, қайқай қашып баратысың. Мынау шынымен де қашып баратыр ма менен? Мұнда келе, таудың барысын қарашы мынақтағы. Мен по-любому сенен тезбін, ұстап алам мен сені бар ғой. Өлейін деп атырдың, сосын рискі қашып кеткің келді ма? Жеттім мен саған, мәссаған. Уақ, давай, қола. Двойной, тройной, четверной удар, мәссаған бар ғой. Әлтірсің ба не, базар жоқ, мұраның кәдің бұды жаны көп екен, достар. Нанғарыңдар әл түрні, ойбай, қашып кетті анау өйе. Ах, сені ма, нанғарыңызат жаман қашып баратыр ғой мұнау өйе. Ах, сені ма, оңбаған бар, құры бар дейінде ше бар ғой. Қорқақ десе, қорқақ екен ау кәдің бұды. Наны бірақ, мәссаған достар, бірақ та біз оны өлтірмедік қой. Мәссаған, бізге деген өлтіру керек деп еді, біз оны өлтірмей қалдық қой. Мәссаған, онда Джонни адамға айналмайтын шығарды. Майо, манағы Чоп келсе екен бар ғой. Чоп екеуміз жаңағыны көтін айыру керек, бірдеңе қылып бар ғой, қашып кетіп тұр ғой, арамын қарашы. Жақсы, кәт Чоп келсін, мен Чопқа айтып көрейін, братан, жаңағыны өлтіре аласың ба деп, кәдімгі деп бар ғой, көтін айырып. Джонни, аман бекен мынақта. Джонни, братан, тірісің бе? Ойбай, Джонни деген ауыр сасыңда жатқан сияқты ғой, Джонни. Чоп, келдің бе? Короче, Чоп, былай короче бар ғой. Бізге деген бір тау барысын өлтіру керек мен деген, оны бірталай жаралап тастадым, ол қашып кетті бар ғой. Өтініш, братан, сен соны бар өлтіре аласың ба? Аппақ таудың барысы бар ғой, мен мына жақта Джоннидің қасында қарап отырамын. Конечно, маған сенсең болды ғой, Рекс. Родной, маған сенсең болды ғой. Любойын айырам ғой мен деген өзімнің достарыма. Кедергі жасап жатқан, жақсы сал, біз оны қайықтан таба аламыз. Давай так кішкене күте тұрайық та, ақ деді ғой, ақ тау барысы деді ғой. Значит, ол деген бір жерлерде жатуы керек та. Точно, бүйтіп мына жақтарда күте тұрайық. Менің көзім деген айуан көреді, егер де сәл шетін көріп қалсам, барам да көтін айырып тастаймын. Не көрдім достар, әне жүр ғой. Көрдіңіздер ме, аппақ тау барысы. Мәссаған мына жақтан түсу маған қиын болатын сияқты да. Бірақ та, опа, маған мейлі главный мен ананы ұстап алсам болады. Давай, мен ананы көрдім, қашып кетпесін, не көріп тұрсыздар ма достар, аппақ тау барысы кетіп бара жатыр. Давай, Чоп, давай, Рекс, маған сеніп отыр, мен мынаны көтін айыруым керек. Мәссаған, ақ сені ма, мұнда келе, қайғынау тағы қашып баратыр ма не мынау ойы. Тау барысы, мәссаған, мынау мұқты ғой мынауың ойы. Қашынау, қайғы қашқын келеді, мен саған көтіңе палюбомен жетіп аламын, мәссаған, уақ. Мәссаған, двойной, тройной удар. Бітті ма? Мынауың өлген жоқ қой, удар! Мәссаған! Өл! Өл! Ұстап алам мен сені, палюбом! Әлтірсің ба не? Өлді! Достар, қаны шықты, енді мынаны Рекске қарай апарайын! Достар, мынаны арқама қарай салып алдым! Ал кеттік ал Рекске қарай! Кеттік! Рекспен бірге жүрмегелі көп болды ғой, араласпағалы бар ғой! Рекс! Братан, мен алып келдім! Пайды енді барлығы да дұрыс болатын шығар, сен мынаған неге Джонни деп жүрсің, мен соны түсінбедім кішкене бар ғой. Егер де полицейскийдің айтқаны дұрыс болса, қазір барлығы да дұрыстап орындалуы тиіс. Тек, бірге жақындастырып қойық, араларын қазір күте тұр, Чоп, мен саған қазір бір әдемі затты көрсеттім, егер де ол шын болса. Вот, енді давайте барлығы да істелінуі керек. Болды! Мәссаған, болды, шынымен де Джонни қайтып келді, бірақ та есінен танып жатыр. Жаңағы қоян мен жаңағы өлтірілген тау барысы екеуі Джонниді адамға айналдырды. Көрдің ба, Чоп, базар жоқ де. Қазір тұрат шығар Джонни. Ойбай, айналайында рахмет сендерге бар ғой, сен болмаған, сендер болмағанда мен деген мәңгі бақи кәдімгі де қоян болып қалатын едім ғой. Жақсы, енді деген мен бар ғой, е вообще қояндар мен аңшылыққа айналыспайым бар ғой, ато қайтадан қоянға айналатын жылане жоқ. Чоп, қалай, Франклин аман ба барлығы да? Иә, аман, кейде өзім өстіп шығып кетем, Франклин маған рұқсат берді. Жақсы, рахмет сендерге, короче, бар ғой, ал, болды, короче.